Assalamu alaikum kürmetli körermendер, арнамызга қош келдиңиздер. İt adamның досы деп бекерге айтылмаған. Кебір иттер иесі өмірден озғаннан кейін де адалдық танытып, қабіріне келіп ерекше қасиет көрсетіп жатады. Осыған дәлел Сет елінің орталық қалаларының бірінде жергілікті зиратта жұмыс істейтін қызметкерлер ерекше оқиғаға куә болған. İyesi қайтыс болған неміс тұқымды обчарка қаза болған иесінің қабірінің басына келіп күнде жатып алады екен. Bir gün it yesinin kabirin kaza bastaydı. Adamlar bastapqıda onun künnin ıstığından salqındau üçin kazıp jatır dep mən bermegen. Müslüman kabiri bolmagandıktan Hristiyandar üçin ittin kabirdi kazganı sonşalıqtı mağızdı bolmagan sekildi. Biraq it özge jerde emes, naqta özinin qaytıs bolgan yesinin kabirin kazıp jatıp alganı körgen jırttın jüregin eljiretip, kebir kisiler onu fotoğa tüsürüp algan. Кейін фотоны ғаламторға жүктеп, ол фотоға көп деген адамдар лайк басып, ерекше ілтипат көрсеткен. Бірақ ешкім иттің қабірді қазып, не үшін жатып алғанын терең үңіліп қарай қоймаған еді. Ғаламторды шарлаған бұл фотоны көрген жергілікті жануарларды қорғайтын ұйымның басшысы Весна Михайловна зиратқа келіп, итті сыртынан бақылай бастайды. Ақыры ғажап дүниеге тап болған. Ит иесінің қабірін қазудағы басты себебі анықталады. Ол қабірдің басында босанып, күшіктерін қаза болған иесінің қасына тууды жөн көріпті. Төрт бірдей күшіктер қабірдің үстіне қазылған ұядан қыңсылап шыққанда ғана өзге жұрттар көре бастайды. Тек шешелері тойып тамақ ішпегендіктен күшіктер де сүтке жарымай аштықтан қызылай береді. Қордың құрушысы Вестайел ит пен күшіктерге күнде тамақ әкеліп беріп, олардың сеніміне кіріп, баурап алады. İt pen küçüklerdi özüne üyretip alğan Vestayel olardı kabirdin basınan üyine alıp ketken. Sol jerde arnayı kütüp bağa bastaydı. Bir apta ötkenden keyin aq avçarka it de küçükler de tamaqqa toyıp jağdaylara jaqsara bastagan. Kabirde tuğan küçükler älsiz bolıp tuğandıktan Vestayel olardı her apta sayın dərgerge qaratıp densaulıqtarın tekserip turgan. İyesine adal bolıp, marhum iyesinin kabirinde bozanğan ırğaşı apşarka, küşüklerinde özünde jaqsı kütüp jürgen Vesna elge bağır basıp, onun endi jaña iyesi eken tüsüngenimen, küşükleri ösüp ayaqqa tırgandan keyin, apşarka it anda asanda burınğı kaza bolğan iyesinin kabirinin basına barıp, tırıp, kayta Vesna elgin üyine keledi eken. Bül oqiğada iyesine adal bolğan ittin elgine eriksiz tañğalasız. Ал күшіктер мен овчарка итті ашықтан құтқарып қамқорлық танытқан түрі белгісіз Весна әйелге риза боласың. Бұл оқиғадан әркім өзінше сабақ алсын. Адалдық пен мейірімге толы осындай оқиғалар адам баласының жақсылықта болуына себепкер болмақ. Сіздермен болған ғажап пен сұмдық арнасы сау саламатта болыңыздар.